Бүгін Украина тәуелсіздігіне 31 жыл. Ал елде қарулы жанжал басталғанына тура 6 ай болды. Бірақ Киевте жылдағыдай әскери парад өткен жоқ. Президент Владимир Зеленский мен жұбайы Украинаның бостандығы жолында жанын пида еткен құрбандарға тағзым етті. Ресей армиясы бұл мемлекетке ақпанның 24-інде басып кірді. Бұл шабуылды батыс пен Киев себепсіз соғыс деп атаса. Кремль көршелді нацизмнен тазарту үшін қарулы күштерін енгізгенін жариялады. Жарты жылда Украина 9000-ға жуық сарбазын жоғалтқан. Сонымен қатар ел халқының үштен бірі босқындық кебін кейіп, қалалар жермен жексен болып, мыңдаған бейбіт тұрғын қаза тауып, әлем экономикасы теңселді. Бүгінгі сөзінде Зеленский елінің жарты жыл бұрын қайта тірілгенін мәлімдеп, Ресей армиясын Украинадан қайтсе де толық аластатуға сөз берді.